Кешарық эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Венера Серғазина. Биыл Ақтөбеде жастар сарайы мен оқушылар үйінің жаңа ғимараты пайдалануға берілмек. Құрылыс барысымен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев танысты. Өңірге жұмыс сапарымен келген мәжіліс депутаттары алдымен облыстық аурухана ұжымымен кездесті. Толығырақ жаңалықтар барысында. Ақтөбеде қала әкімінің жүлдесі үшін шағын футболдан аймақаралық турнир басталды. Толығырақ жаңалықтарымызда. Алматыда өтетін қысқы универсиаданың басталуына 25 күн қалды. Осыған орай премьер-министрдің орынбасары Иманғали Тасмағамбетов спорт нысандарының соңғы дайындығын тексерді. Халықаралық жарысты өткізу дирекциясының көшпелі кеңесін өткізіп, қала әкімі Бауыржан Байбекке бірқатар тапсырма жүктеді. Жиында спорт кешендерін әлемдік талаптар мен стандарттарға сәйкес толық жабдықтау қажеттігін ескертті. Сондай қонақ үйлер мен мейрамханалар, көлік және коммуникация жүйесі, шетелдік делегаттар мен командаларға, туристер мен шаһар қонақтарына қызмет көрсетуге уақытылы әзір болуға қосымша шараларды қабылдау қажеттігін айтты. Барлық қызмет түрлерін мұқият тексеруді талап етіп, көлік логистикасы мен жол қауіпсіздігін сақтау мәселелерін реттеуді жүктеді. Көлік логистикасын ұйымдастыруға келсек, біз Евразиялық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммитін және Азияда ойындарын өткізген тәжірибеміз бар. Мұны делегаттарға, спорттық командаларға қызмет көрсетуде қолдануға болады. Сондай алау эстафетасын жағу кезінде көлік қозғалысының қиындауы мүмкін. Бұл орайда еліміздегі қалалардың, оның ішінде Астана мен Алматы қалаларының тұрғындарына қолайсыздық тудырмау үшін көлік қозғалысын реттеуге қосымша шаралар қабылдау қажет. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен өткен кеңес барысында 2016 жылдың әлеуметтік экономикалық дамуының алдын ала қорытындылары шығарылды. Өткен жылы Ақтөбе облысы елбасының әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерді төмендетпеу туралы тапсырмаларын орындады. Соңғы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, өнеркәсіптік өндіріс көлемін арттыру, негізгі капиталға инвестиция тарту, шағын және орта бизнесті дамыту, ауыл шаруашылығының ішкі жалпы өнімін ұлғайту, облыстық бюджетті толықтыру бойынша жоспар 100%-ға орындалды. Ал биыл құрылыс жұмыстары және тауар айналымы бойынша жоспарды жүзеге асыру күтіледі. Сондай-ақ кеңес барысында бюджеттің шығыс бөлігі 99,5%-ға орындалғаны белгілі болды. Бердібек Сапарбаев бюджеттік бағдарламалардың әкімшілеріне игерілмеген қаржы үшін бірінші басшылар жауапты екенін ескертті. Әсіресе 320 миллион теңгені игермеген облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы сынға ілікті. Болжамды көрсеткіштердің орындалмау себептері қаңтардың екінші жартысында өтетін кеңейтілген мәжіліс барысында талқыланатын болады. Өңір жаңалықтарына келсек, үш ауысымды мектептер мәселесін шешу туралы елбасының тапсырмасы Ақтөбеде сәтті орындалуда. Мәселен, өткен жылы облыс орталығында 4-1-де жаңа мектептің құрылысы басталды. Оның екеуі Батсекі шағын ауданында орналасқан. Батсекі ауданында салынып жатқан мектептердің бірі 600 оқушыға арналған. Жалпы құны 1,5 миллиард теңгені құрайтын білім ұясын Интерстил компаниясы салып жатыр. Мұнда болған облыс әкімі Бердібек Сапарбаев құрылыс барысымен танысып, мердігер мекемеге ғимараттың түсін өзгерту жөнінде өз ұсынысын айтты. Ғимараттың сыртқы келбетіне қатысты ойлану қажет, себебі айналада ғимараттардың барлығы сары түсті, сондықтан да бірлесіп шешім қабылдау керек. Бұл ауданда тағы бір мектептің құрылысы қызу жүріп жатыр. Пайдалануға берілген кезде 320 оқушы білім алатын болады. Өткен жылдың қарашасында алғашқы іргетасы қаланған оқу орнының бой көтеруіне 650 миллион теңге бөлінген. Бас мердігер Элитстрой сервис Ақтөбе серіктестігінің өкілдері мектепті белгіленген мерзімде салып боламыз дейді. Тут предусмотрен спортзал, актовый зал, столовая. Мұнда спорт мәжіліс залдары мен асханасы және кәдімгі оқу бөлмелерінен өзге биология, физика және информатика кабинеттер болады. Мектептің жалпы аумағы 2 гектар, ауласында оқу жаттығу орындары, өзіндік қазандығы да болады. Ең бастысы бірінші класс оқушыларына арналған шағын учаске де бар. Қазір Ақтөбе қаласы бойынша мектептердің санын көбейту қажеттілігі туындап отыр. Бұған дейін қалалық әкімдіктің жүргізген талдау жұмыстары білім алушы оқушылардың күрт өскендігін көрсеткен. Мәселен, өткен оқу жылында олардың саны 59 мың болса, биылғы жылы 66 мыңға жеткен. Бұған қоса 3 ауысымды 10 мектеп болса, тағы осыншама білім ұясы 3 ауысымды оқыту әдісіне өткелі тұр.
Осыған байланысты былтырғы жылдың соңында 4 жаңа оқу орнының құрылысы басталған болатын. Батыс 2 шағын аудандағы 2 мектептен өзге болашақта Сазды және Кеңес Нокин ауылдарында да білім ұялары пайдалануға берілмек. Бұдан өзге биыл тағы 6 оқу орнының құрылысы басталады. Нәтижесінде жаңа қоныс Ясный 2, Ақжар 2 ауылдары мен сүт зауыты, авиатор және болашақ аудандарында да мектептер пайда болмақ. Жаңа білім беру мекемелерін салудан өзге нөмірі 15-ші және 29-ші мектептерге қосымша ғимарат салу көзделуде. Ал қаланың ескі бөлігінде оқу орын тұрғызатын жер учаскесі жоқ. Дегенмен қолданыстағы нысандарды иелену арқылы тек биылдың өзінде нөмірі 8-ші, 13-ші, 14-ші, 22-ші және 31-ші орта мектептердегі үш ауысымды оқыту мәселесін шешу жоспарда бар. Қала әкімдігі 2018 жылы да 8 білім ұясын салуды көздеп отыр. Анурбек Мырзатайұлы, Николай Сербов, Жанаділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе. Сондай-ақ өңір басшысы облыс орталығындағы жылыту маусымының барысымен танысты. Ол бірнеше жылу қазандықтарын барып көрді. Ақтөбеде барлығы 20 жылу қазандығы бар. Мәселен, Батыс 2 шағын ауданында 2012 жылдан бері 7 көпқабатты тұрғын үй, Назарбаев зияткерлік мектебі, Достық су спорт ғимараты, сондай-ақ жаңадан салынып жатқан жасөспірімдер шығармашылығы орталығын жылытып отырған қазандық жұмыс жасап тұр. Мұндағы қазандықтардың үшеуі бірдей қатты аяздарда қосылады. Сондай-ақ өңір басшысы 3 жыл бұрын іске қосылған Нұрақтөбе шағын ауданындағы қазандықтың жұмысымен де танысты. Ол 9 қабатты 16 үйді және балабақша мен мектептің ғимаратын жылытады. Жылу беретін қазандық 19 үйге. Ішінде бір мектеп бар, бір садик бар. Қазір істеп жатқан қазандық іріде тұр. Жоқ, демалдым. Если біреу сынып қалса, екінші қосады. Бізде солай болу керек. Адамда штат полностью толы отырып, былай аварийный диспетчер служба бізде бәрі бар. Биыл облыс орталығында жастар сарайы мен оқушылар үйінің жаңа ғимараты пайдалануға берілмек. Қос ғимараттың құрылысын демеушілер парыз қоғамдық қор арқылы қаржыландырған. Мердігерлер міндеттеген шаруаны жаз айында толық аяқтаймыз деп отыр. Жұмыс барысымен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев танысты. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев алдымен Батыс 2 ауданындағы оқушылар сарайында құрылыс жұмыстарымен танысып, оған қолданылып жатқан материалдар мен жабдықтар туралы сұрады. Ғимараттың үлкен дәлізін көрген облыс басшысы құрылысты салып жатқан мердігер ұйым Ақтөбе электроқұрылыс желісі серіктестігі өкілдерімен тілдесіп, оларға құрылысты барынша сапалы етіп жеткізу керектігін ескертті. Жобаны қаржыландыру парыз қоғамдық қоры арқылы Қазхром трансұлттық компаниясының демеушілігі есебінен жүргізілмек. Құрылыстың құны шамамен 1 миллиард теңгеден асады. 4 қабатты ғимарат 3 блокқа бөлінген, жалпы көлемі 13 мың шаршы метрге жетеді. Төртіне осында келеді, и мына люстраны монтаж. Люстра келді. Мебель келді. Бұдан кейін облыс басшысы Әбілқайыр хан даңғылы бойында салынып жатқан жастар сарайының құрылысымен де танысты. Интерстел серіктестігі салып жатқан бұл ғимараттың жалпы құны 1,5 миллиард теңге. Құрылыстың қаржыландырылуы парыз қоғамдық қоры арқылы СМПСИ Ақтөбе мұнайгаз компаниясы демеушілігімен жүзеге аспақ. Бұл ғимарат алдағы жазда құрылыс аяқталып пайдалануға берілмек. Еще раз специально соберемся. Нам надо будет июне сдавать надо будет. Тағы да бұл ғимараттың құрылыс жұмыстарына байланысты кездесетін боламыз. Құрылыс уақытында аяқталып, алдағы маусым айында пайдалануға берілу керек. Мерзімінде тапсырасыздар деп сенемін. Құрылыс алаңдарында жұмыс барысымен танысқан өңір басшысы көгалдандыру, ағаш отырғызу және гүлзарларды көбейту керек деп тапсырма жүктеді. Гүлбағдат Қайратқызы, Жанаділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе. Халық қалаулылары жыл сайын өңірлерге жұмыс сапарымен барып, сайлаушылармен кездеседі. Бұл үрдіс биыл да жалғасын тапты. Мәжіліс депутаттары Құралай Қарекен, Дания Еспаева және Глеб Шегельский бастаған топ облыстық ауруханада дәрігерлермен кездесу өткізді. Бұл Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 6-шы шақырылым депутаттары. Олар тұрғындармен кездесу барысында елбасының жолдауында қойылған міндеттердің қалай орындалып жатқанын баяндады. Жыл бойы депутаттар еңбек ұжымдарымен және жергілікті тұрғындармен кездесіп мәжілісте қаралған мәселелерден хабардар еткен. Айта кеткен жөн, мәжіліс депутаттарының қарауына жалпы 250-ден астам заң жобасы келіп түскенмен, оның бір қатары талап үдесінен шықпай үкіметке кері қайтарылды. Ал 59 заң қызу талқыға түсіп қолданысқа енгізілді. Оның ішінде қоғамда пікір талас туғызған әлеуметтік төлемдер бойынша өзгерістер мен экстремизм және терроризмге қарсы іс-қимыл туралы
заң жобалар да бар. Начали мы не случайно с медицинской областной клинической больницы. Депутаттардың алдымен облыстық аурухана ұжымымен жүздесуі кездейсоқтық емес. Жуырда парламенттің далымы өтуі жоспарланған. Отырыс барысында дәрілік препараттармен қамту мәселесін жақсартуды талқылайтын боламыз. Сондықтан жергілікті жерлердегі дәрігерлердің ұсыныс-тілектеріне құлақ түру біз үшін маңызды. Халық қалаулылары өңірлерде жүзеге асқан пилоттық жобалардың, қолға алынған реформалардың тиімді жүзеге асуына мемлекет басшысы қолайлы жағдай жасағанын атап өтті. Ел экономикасын әр тараптандырып, инновацияға бет бұру үшін 5 халықтық реформа 100 нақты қадам қабылданды. Бір жылдың ішінде ұлт жоспарына сүйену арқылы қыруар жұмыс атқарылды. Кездесу барысында депутаттар кардиохирургия бөлімінің дәрі-дәрмекпен қамтылуы кенжелеп тұрғанын анықтады. Анестезиолог, реаниматолог мамандардың тапшылығы да байқалды. Депутаттар облыстық аурухананың елбасы тапсырмасымен салынғанын және үкімет тарапынан жіті бақылауда екенін айтып өтті. Сондықтан кадр мәселесін шешу басты сұрақтардың бірі. Чтобы со стороны привлечь специалистов. Оқуды енді ғана бітірген жас мамандарды жұмысқа тарту, тәжірибелі дәрігерлермен қамту үшін және өзге өңірлерден өз ісінің білікті мамандарын шақырту үшін барлығына алдымен баспана мәселесін шешіп, әлеуметтік жағынан қолдау көрсету керек. Кадрлар ұстаханасына айналған өңірде маман тапшылығы болуы тиіс емес әрине. Ол үшін материалдық қамтуды үйлестіру керек. Жиналғандардың ұсыныс-тілектерін тыңдаған депутаттар медицина мамандарын толғандырған мәселелерді зерттеп қарастыруға уәде берді. Айта кеткен жөн, 2 жыл бұрын президенттің тікелей тапсырмасымен салынған аурухана заманауи қондырғылармен жабдықталып, қазір Батыс Қазақстандағы бірегей емдеу орталығына айналып үлгерді. Бүгінде мұнда 700-ден аса медицина қызметкері жұмыс жасайды. Қазақстан Республикасы мәжіліс депутаттары Дания Еспаева, Глеб Шигельский және Құралай Қаракен бастаған топ жұмыс сапары барысында облыстық аурухананың тыныс-тіршілігімен танысты. Емделушілердің жай-күйін білді. Рагулин Шубайқызы, Миржан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе. Әуерейстерін көбейтіп, әуежайдың жүк тасымалы артуы тиіс. Ақтөбе халықаралық әуежайының ұжымы депутаттар алдында осындай ұсыныс тілектерін жеткізді. Бүгін өңірге арнайы жұмыс сапарымен келген халық қалаулыларының кездесуі түстен кейін әуежайда жалғасты. Олар төменгі палата қарауындағы заң жобалары жайлы мағлұмат берді. Медициналық сақтандыру жер мәселесіне қатысты елбасы жариялаған мораторийдің ұзартылуы, экстремизм және терроризмге қарсы мәселелер, сонымен қатар жаңа нұрлы жер бағдарламасының жүзеге асуы. Ақтөбенің халықаралық әуежайы ұжымымен кездескен депутаттар осы мәселелерге мән берді. Обеспечение населения доступным жильем. Нұрлы жер бағдарламасы жаңа жоба. Бұл бағдарламаның басты мақсаты халықты қолжетімді баспанамен қамту. Бұрын қолжетімді баспанаға тек тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылығына қол жеткізсек, енді екінші деңгейлі банктер арқылы тұрғын үй алуға болады. Мемлекет банктерге 10% жылдық мөлшерлеме белгілеп отыр. Кездесуде халықаралық әуежай ұжымы парламент мәжілісінің депутаттарына ұсыныс тілектерін білдірді. Олардың пайымдауынша әуежай қызметін пайдаланушылар тарапынан халықаралық рейстерге сұраныс жоғары. Мәселен, жолаушылар Ленинград, Сочи, Еуропаға шуға ниетті. Сондай-ақ әуежайда жүк тасымалы азайған. Бүгінде Ақтөбе халықаралық әуежайында 485 адам қызмет етеді. Сочи мәселесіне жаңа Ленинградқа болсын, сосын Еуропаға ашықтар. Біздің ұсынысымыз енді көп әуежайлар шығады. Ол енді шамал бізге қиын, конечно. Тек бізде осы жаңа сол әуежайлар шығатқасын рейсті көбейтеміз дейміз, сол рейсті көбейт үшін мүмкіншілігі болмай тұр бізде. Сол енді тағы да мәселе ол енді жүк тасымалы, грузовой перевозка дейміз, сол мәселе бізде 15-16 жылда бірде жүк тасымалы болған жоқ. Алдында 12-13 жылдарда ондай тасымалдар болды біздер. Бізге жаңа қаржы есебінде судай көмек болды. Ақтөбе халықаралық әуежайы батыс өңіріндегі ең ірі әуежай саналады. Қазіргі күні әуеайлағы Астана, Алматы, Атырау, Шымкент қалалары және Мәскеуге ұшатын рейстерге қызмет көрсетеді. Жаз айларында Анталия мен Грузияға маусымдық рейстер ашылады. Гүлбағда Қайратқызы, Нұрбек Оттаров, Қазақстан, Ақтөбе. Эфирде жаңалықтар, хабарымыздың келесі бөлімінде көретіндеріңіз. 2016 жылы облыста 19848 сәби, ал жаңа жыл түні 51 нәресте дүниеге келді. Қалалық оқушылар сарайының өнерпаздары ақтөбелік ардагерлерге құрмет көрсетті. Бұл жаңа жылға арналған 7-ші мерекелік бағдарлама. Облыста жаңа жыл түнінде 51 нәресте дүниеге келді. Олардың 26-сы ұл, 25-сі қыз бала. Бұл түнгі 12-ден таңғы сағат 10-ға дейінгі көрсеткіш. Дәрігерлердің айтуынша жас аналар мен сәбилердің денсаулығы қалыпты.
2017 жылдың 1-ші қаңтарына қараған түні облыстық аурухананың ана мен бала бөлімінде 9 нәресте дүниеге келді. Олардың 4-еуі ұл, 5-еуі қыз бала. Сәбилердің барлығының денсаулығы жақсы дейді дәрігерлер. Ал жыл басынан бері дәл осы перзентханада жоспар артығымен орындалып, ақтөбеліктердің қатары 4000-ға көбейген болатын. Олардың арасында егіздер мен үшемдер де бар. Ана мен бала бөлімі 2014 жылдан бастап жұмыс жасайды. 2015 жылдан бастап 3-ші деңгейдегі әйелдерді қабылдаймыз. Жұмыс барысы қалыпты. Берілген жоспарды артығымен орындап жатырмыз. Нәрестенің өмірге келуі, туылу көрсеткіштері жылдан жылға қарай арта түсуде. Жылдышылардың болжауынша тауық жылы туғандар жолы болғыш, бақытты және ырысты болады. Олар тез тіл табысалатын, талантты, шыншыл және қаржы істерін өте сәтті жүргізетін адамдар қатарында. Тауық жылында шекесі торсықтай ұлды өмірге келген Диана Кинадинованың қуанышында шек жоқ. Өте жақсы босандым, жеңіл босандым. Бүкіл дәрігерлерге рахмет. Бүгінгі күні бөпемізбен бірге жатырмыз, бәрі жақсы. Жалпы осы Ақтөбе облыстық ауруханасына алғысым шексіз. Жағдай өте жақсы жасалынған. Бәрі жақсы босану үшін жағдай қарастырылған. Айта кеткен жөн, облыс бойынша 2016 жылы 19848 сәби дүниеге келді. Нәрестелердің 9958-і ер бала болса, 9890-ы қыз бала. Яғни туу көрсеткіші 2015 жылмен салыстырғанда 4% артқан. Өткен жылы 5 үшем 193 егіз сәбилер ақтөбеліктердің қатарын толықтырды. Жүкті әйелдер мен балаларға медициналық көмек көрсету жүйесіне халықаралық стандарттарды енгізу ана мен бала өлімін қысқартқан. Райгүлін Шыбайқызы, Мержан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе. Күз басталғалы бері Ақтөбенің ауруханаларына суық деген 500-ге жуық науқас жүгінген. Ал қазір қыс мезгілі жедел респираторлы вирусты инфекцияның өршитін кезі. Дерт асқынған жағдайда тұмауға ұласады. Осыны ескерткен ақтөбелік дәрігерлер аурудың алдын алу жолдарын түсіндіруде. Суық түскелі бері облыстық клиникалық инфекциялық ауруханаға жедел респираторлы вирус жұқтырған 459 адам түскен. Оның 7-уінен тұмау дерті анықталды. Бүгінде ауруханада суық деген 38 науқас емделіп жатыр. Грипп балдардың ішінде бұл 2-у ғана болды. Қалғандардың бәрі аденовирусты инфекция, парагрипп көбінесе ларингитпен жатады балдар. Жаңағы вирусты инфекция ларингитный бөлімшеде ларингитпен түседі. Одан кейін бір күннен кейін жаңағы стеноз жойылғаннан кейін жоғарыға көтереміз. Жалпы 4-5 күн емделеді балдар. Шетінеген балдар болған жоқ. Мұрынның бітелуі, жиі түшкіру, бас ауруының күшеюі және дене температурасының көтерілуі бұл тұмаудың негізгі белгілері. Көп жағдайда тұрғындар науқастың дене қызуы түспесе, жедел жәрдем шақырып үрейленіп жатады. Мұндай жағдайда сабыр сақтаған жөн дейді дәрігерлер. Вообще температура может держаться до 5 суток. Это норма, это нормально. Науқастың 5 күн қатарына дене қызуы түспеуі мүмкін. Бұл қалыпты жағдай. Вирусты инфекция 3-5 күн аралығында өтеді. Егер 5 күннен асып температура басылмаса, дәрігерге қаралған жөн. Оған дейін сұйықтықты көп ішіп, учаскелік дәрігер тағайындаған ем-домды қабылдау қажет. Биыл тұмау бойынша өңірде жағдай қалыпты. Мұны дәрігерлер күз мезгілінде тұрғындардың алдын алу екпелерін қабылдауымен және медициналық саласындағы насихаттық жұмыстардың кеңінен жүргізілгендігімен байланыстырады. Алия Оразай, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан, Ақтөбе. Бүгін қалалық оқушылар сарайының өнерпаздары ақтөбелік ардагерлерге құрмет көрсетті. Қала әкімдігінің бастамасымен ұйымдастырылған шараға 100-ден астам зейнеткер шақырылды. Концерттік бағдарлама дайындалды. Бүгінгі шараға 130 қария шақырылды. Оның 30-ы қалалық оқушылар сарайында еңбек еткен өмірін балалардың өнерін дамытуға арнаған ардагерлер. Олар үшін жаңа жылдық сыйлық әзірленіпті. Это ветераны войны, ветераны труда. Бүгінгі шараға шақырылған соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлері, қаланың құрметті азаматтары, қаладағы мекеме кәсіпорын ұжымдары, балалар ұйымдары біздер үшін түрлі мерекелік шаралар ұйымдастырады. Кейбір ардагерлерді үйлеріне барып құттықтайды. Рахмет айтамыз. Бүгінгі мерекелік концертті ұйымдастырған өнерпаздарға аға буын разы болды. Бірін бірі құттықтап еңбек еткен жылдарын еске алысты. Олар бұл мерекелік шараны жаңа жылмен қатар келген қалалық ардагерлер кеңесінің мүшесі Хамза Қалиханның 80 жылдығына деген құрмет сый деп білеміз деді. Ата бабамыз айтып өткендей, қарттарын сыйлаған ел сыйлы болар деп
кілең ақсақалдары мен апаларымыз, әжелеріміз бүгін жиналып отырмыз. Көп-көп рахмет айтамыз. Біздерге жастарға тәрбие беру үшін де үлкен ағаларымыз бен әжелеріміз көп еңбек етіп келе жатыр. Тәрбиелеп келе жатыр. Немерелерін, шөберелерін біз соларға денсаулық тілейміз. Болашақта тек қана жақсымын кезейік. Еліміз тыныш, жұртымыз аман, елбасы осылай аман есен көк байрағымыз одан да жоғары көтеріле берсін. Қалалық оқушылар сарайының өрендері осымен жаңа жылға арналған 7-ші мерекелік шара өткізіп отыр. Оның үшеуі аз қамтылған отбасы бүлдіршіндері мен жетім балаларға арналған қайырымдылық акциясы болды. Әлия Оразай, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе. Жаңа кітап жарық көрді. Жазушылар одағының мүшесі ақын біздің телеарнамыздың ардагері Жақсылық Айжанұлы мен тарихшы өлкетанушы Шәріпадаевтың «Үстірт хикаялары» немесе «Тектілер тірлігі» атты еңбегі қалың оқырманға жол тартты. Үстірт, Самаматай, Оймауыт жерлерінде өмір сүрген батыр бабалар жайлы аңыздар желісі және тарихи деректер негізінде жазылған кітап ұрпақ үшін құнды. Мұнда Асау Барақ, Дәуіт, Арқар, Тәпеке, Алдаш батырлар туралы ел аузында қалған, күні бүгінге дейін жеткен әңгімелер жинақталған. Қос автордың туындысы халық үшін ерлік жасаған тарихи тұлғаларды танытуды мақсат еткен. Мұндай еңбектердің құм ішінен алтын қиқымын жинағандай бейнеті мол. Кейде қарапайым оқырманның тісі бата бермейтін сүйікті шығармалардан гөрі шежірелік деректер отан сүйгіштікке көбірек тәрбиелейді. Ұзақ жылдарын телевизия саласына арнаған Жақсылық Айжанұлы бұрын да хабарлар арқылы тарихи деректерді көрерменге шебер жеткізетін. Оның бұл саладағы еңбегі «Үстірт хикаялары» немесе «Тектілер тірлігі» кітабының мазмұнында да көрініс табады. Ақтөбелік тарихшы ғалымдар жаңа туынды туралы тарихи тұлғаларды зерттеу ғылымда кенжелеп қалған бағыт, қос автор осыған зор үлес қосты деп пікір білдірген. Ақтөбе қаласы әкімінің жүлдесі үшін шағын футболдан аймағаралық қысқы демалыс турнирі басталды. Спорттық шараға 10-12 жас балалар қатысып жатыр. Ақтөбеден өзге Атырау, Маңғыстау, Қызылорда облыстарынан келген жасөспірімдер командалары өзара мықты футболшыларды анықтамақ. Азат нөмірі 5-ші мектептің оқушыларынан құралған авиатор командасының ойыншысы. Футболға қатысып жүргеніне 6 ай болыпты. Сабағымен қоса спортты да үйреніп үлгеріп жүр. Бүгінгі дода оның екінші рет қатысып отырған жарысы. Бұған дейін қала көлемінде өткен ойында да оның командасы жеңімпаз атанды. Мен бәсекелестерім ФК Ақтөбе, Ақтау, Маңғыстаудан келген адамдар. Соларды біз ұтуға тырысамыз. Біздің команда алға. Қала әкімінің жүлдесі үшін ұйымдастырылған шара биыл дәстүр бойынша 35-ші рет өткізіліп отыр. Оған Ақтөбенің Хромтау, Алға шаһарларынан өзге, Қызылорда, Қазалы, Атырау, Ақтау қалаларынан да ойыншылар келіпті. Қазір мектеп оқушылары қысқа демалыста. Осыған орай ұйымдастырушылар жарысқа 9-10 жастағы оқушыларды қатыстыруды ұйғарыпты. 16 команда разделили на 4 группы. Турнирге 16 команда қатысады. Олар 4 топқа бөлініп ойнайды. Әр топтың ең үздік деген командасы финалға өтеді. Солардың арасынан ең мықтыларды анықтаймыз. Турнир қаңтар айының 9-шы жұлдызына дейін өтеді. Ойын кезінде көзге түсіп, ең үздік атанған ойыншыларға қала әкімінің арнайы құнды сыйлығы бар. Сондай-ақ жеңімпаз атанған командаға грамоталар мен кубоктар табысталады. Әлия Оразай, Арман Досмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе. Жылдың басы қаңтардың алғашқы күндері ел аумағының басым бөлігінде ауа райы құбылмалы болады. Синоптиктердің айтуынша қарлы бұрқасын соғып, тұман түседі, көктайғақ болады. Желдің екпіні күшейеді. Мұндай ауа райы еліміздің барлық өңірлеріне тән. Сығырлақ аяз болмағанмен қар қалың түсіп, желдің ықпалынан боран болуы ықтимал. Қазгидромет орталығының болжамына сүйенген төтенше жағдайлар қызметінің мамандары бұл күндері автокөлік жүргізушілеріне алыс жолға шықпауды ескертеді. Ақтөбе облысының аумағында да жаяу бұрқасын күтіледі. Көктайғақ болып, желдің екпіні 15-20 метрге дейін жетеді. Кей жерлерде желдің күші секундына 23 метрді көрсетеді. Біздің жаңалықтарды kastrk.kz және aktubetv.kz сайты мен әлеуметтік желілердегі парақшаларымыздан да оқуға болатынын тағы бір еске саламыз. Осымен хабарымыз аяқталды. Эфирде жүздескенше сау болыңыздар.